Ал Гембі қаласында жаңа спорт кешені пайдалануға берілді. Аталған нысан әлеуметтік жобаларды дамыту қорының демеушілігімен салынды. Спорт кешенінің ашылу салтанатына Ақтөбе облыс әкімінің бірінші орынбасары Руслан Хамбаров арнайы барып қатысып, тұрғындардың қуанышына ортақ болды. Ембіден оралған тілшіміз Дархан Мектепбай толықтырады. Ембі қаласының тұрғындары спорт кешенін іргетасы құйылғаннан бастап аяқталуын асыға күтті. Бүгін сәттісі пайдалануға берілді. Спорт кешенінің ашылу салтанатында облыс әкімінің бірінші орынбасары Руслан Хамбаров тұрғындарды құттықтады. Биыл егемен ел болғанымызға 30 жыл. Әрине, бұл бәріміз үшін өте маңызды әрі тарихи белес. Осы келе жатқан ұлы мерекемен баршаңызды шын жүректен құттықтаймын. Ең бастысы, дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға амандық, бауырларыңызға бүтіндік тілеймін. Тәуелсіздігі тұғырлы, егемендігі еңселі, көк байрағымыз көк аспанда желбіреп, осындай бейбіт заманда өмір сүре берейік. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын ағайын. Шараға елордадан арнайы келген Самұрық-Қазына Трайс қорының өкілдеріне құрмет көрсетілді. Олар бұған дейінде мұндай жұмыстарды сәтімен аяқтаған. Әлде жоспарлары бар. Мы планируем построить 6 таких спорткомплексов в этом году. Біз мұндай жобаларды 2020 жылдан бері қолға алып келеміз. Биыл дәл осындай 6 спорттық кешенді Қарағанды, Солтүстік Қазақстан, Алматы, Маңғыстау тағы басқа облыстарға салдық. Ал соңғысы Ақтөбе облысының осы Ембі қаласында тұрғызылды. Біздің қорымыз елімізде бұқаралық спортты дамытуға үлкен көңіл бөледі. Келесі жылы еліміздің әр аймағында дәл осындай бірнеше нысанның құрылысын бастаймыз. Маржан Қожахметова 6-шы сынып оқушысы, үстел теннисі үйірмесіне биыл ғана жазылған. Енді ол жаңа кешені ішінде жаттығады. Әрі өсіп тұратын үйіне де жақын орналасқан. Осындай спорт кешенін салып берген ағаларыма рахмет айтам. Енді біз осындай спорт кешенінде ағайымыз Нұрлан ағаймен түрлі жарыстарға, олимпиадаларға дайындалатын боламыз. Шынымен де жас спортшылар бұл жаңалықты қуанышпен қабылдады. Түрлі үйірмеге қатысатын олар кешенінің ашылу салтанатында өз өнерлерін ерекше жігермен көрсетіп жатты. Оқушылар мен ата-аналардың алғысы ерекше. Дұрыса, екінші бірінші спорт мектебіне барып жүрдік. Қазір енді новый спорт кешенін салып берді. Рахмет айтамыз. Енді осы жерде дайындаламыз. Нағыз керек спорт кешені еді, балдар жетіспей. Енді де өте көп балдар спортпен айналысатын. Енді осындай кешеннен кейін ауылымыздан, қаламыздан олимпиада чемпиондары, әлем чемпиондары шығады деп ойлаймыз. Еліміздің байрағын әлемге таныттық деп ойлаймыз. Не деймін? Өте қуаныштымын. Бұл бізге осы үлкен сыйлық болды, осы ашып жатқан осындай кешен, өте алғыс айтамыз. Шынымен де аумағы 1500 шаршы метр болатын спорт кешенінің іші кең, жарығы мол. Мұнда 400-ге жуық оқушы әр күн сайын 2 маусымда спорттың бірнеше түрімен емін еркін жаттыға алатын болады. Жалпы спорт мектебінде 600-ден аса оқушы бар. Олар бұрынғы ғимаратқа сыймаған. Мамандардың айтуынша енді жаңа нысан тұрғындардың қажеттілігін толық өтейді. Осы уақытқа шейін ол балдар сыймады оятқа. Әрбір мектептің спорт залдарын арендовать етіп, я бір кешкі уақыт бос уақыттарда не істеп жүр, соларды пайдаланып жүр. Қазіргі мүмкіндік мындай жаңағыдай спорт комплексі алынып жатыр бізге. Бұяқта бокс, еркін күрес, үстел теннисі, баскетбол, волейбол, футбол сияқты үйірмелер ашылады. Енді бұл жаңа комплекс қаланың орталығында орналасқан. Бізге ескі комплексіміз ол қаланың бір жақ шетінде орналасқан. Сондықтан біз көп балдарды қамти алмайтын едік. Мына орталықта болғасын, қазіргі уақытта 400 балаға шейін бірісімен де қамтайын деп отыр. Мұнда жеңіл атлетика, баскетбол, үстел теннис секілді жаңа үйірмелерді ашу жоспарланған. Дархан Мектепбай, Данияр Маткулов, Ақтөбе телеарнасы.